Швейцария Қазақстанмен әріптестік орнатып инвестиция салуға мүдделі. Бұл туралы осы елдің экс-президенті, қазір экономика білім беру және зерттеу департаментінің басшысы қызметін атқарып жүрген Йохан Шнайдер Амман айтты. Бүгін Астанада қазақстандық кәсіпкерлер мен мүдделі органдардың және швейцариялық кәсіпкерлердің кездесуі өтті. Онда өзара әріптестікті арттыру мәселесі талқыланды. Атап айтсақ, швейцариялықтар біздің елдегі көлік тасымалы, құрылыс және фармацевтика саласында инвестиция салуға мүдделі екенін айтты. Оған екі елдің осы саладағы 50-ден астам кәсіпкерлері қатысты. Швейцария тарапынан 25 кәсіпкер келді. Мұндай үлкен құрам әдетте жинала бермейді. Бұл біздің Қазақстанмен әріптестікті арттыруға деген ықыласымызды білдіреді. Бұл алғашқы кездесу. Сондықтан да нақты шешімдер туралы айту әзірге қиын.